Сәлем баршаңызға, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында тез дайындалатын, құрамы қолжетімді заттардан тұратын тойымды пиццаны әзірлейтін боламыз. Видеомды соңына дейін қарап, комментарий жазып, лайк басып, қолдап кетуді ұмытпаңыз. Бұл мен үшін өте маңызды. Ал ендеше бастайық. Ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды құйып, үстінен шекер, тұз және ашытқымызды салып, венчиктің көмегімен араластырып алатын боламыз. Содан соң 3-4 қасық өсімдік майын құйып, оны да араластырып алатын боламыз. Өсімдік майын сіздер зәйтүн майымен алмастырсаңыздар да болады. Содан соң алдын ала електен өткізілген ұнымызды алдымен венчиктің, содан соң қолдың көмегімен жұмсақ, қолға жабыспайтындай қамыр илейтін боламыз. Рецептінің толық нұсқасын описание бөлімінде қалдырдым. Сонда өтіп қарасаңыздар болады. Иленген қамырымыздың бетін нығыздап, пищевой пленкамен жауып, жылы жерге 30 минутқа қойып қоямыз. Мінеки арада 30 минуттай уақыт өтті. Қамырымыз жақсы көтерілген. Енді аздап ұн сеуіп, қамырымызды теңдей етіп, 2 бөлікке бөліп алатын боламыз. Енді ұн себе отырып, қамырларымызды жұқалау етіп жайып аламыз. Міндетті түрде арасына азыздан ұн себе отырыңыздар, себебі қамырымыздың құрамында ашытқы болғандықтан, ол сізде қолға жабысуы мүмкін. Дайын болған қамырларымызды осылай формамызға орналастырып, үстінен басып, видеодағыдай шанышқының көмегімен орталарын тесіп шығатын боламыз. Сол кезде қамырларымыздың ортасы көтеріліп кетпейтін болады. Енді мен бетіне соусқа майонез бен кетчупты араластырып жағып шығатын боламын. Әрине, сіздердің өз қалауларыңызша кез келген соусты пайдалана берсеңіздер болады. Содан соң бетіне шұжық пен қызанақты пайдаланатын боламын. Оларды мен алдын ала кесіп дайындап алдым. Сіздер үйде бар кез келген заттарды қосып жасай берсеңіздер болады. Осылай барлығын орналастырып болғаннан соң, алдын ала 180 градусқа қызып тұрған пешімізге пісіруге жіберетін боламыз. Пісуге 5 минут қалған кезде бетіне үгітілген ірімшігімізді орналастырып, пиццамызды тағы да 5 минутқа ыстық пешімізге қойып аламыз. Мінекей достар, пиццамыз пісіп шықты. Енді кесіп дастарханға ұсынсақ болады, ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, видеомды соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Ариана. Арнама тіркеліп, комментарий қалдырып, алдағы жаңа рецептерімді алғашқылардың бірі болып көру үшін жанында тұрған қоңыраушаның белгісін баса кетуді ұмытпаңыз.